Саламатсыздар ма, құрметті оқушылар? Здравствуйте, ребята. Я работаю физико-методистом в Adelaide Academy. Так, бүгін өтетін тақырыбымыз газ қысымы, давление газа. Қалыпты жағдайда, при нормальных условиях, 22.4 метр куб көлемде 6 кубтың 10-ның 23 дәрежесі молекула болады. Яғни, көріп отырсыздар ғой, қандай көп молекулалар. Слишком огромное число молекул существует при нормальных условиях, поэтому эти молекулы соударяются об стен и создают давление. Осыдан қысым пайда болады молекулалардың қабырға ұруынан. Енді идеальный газдың теңдеуі PV не бар тиге тең. Бұл жерде P деген ол қысым, давление. V деген көлем, объем. New the mole. R 8.31. 8.31 это универсальная константа, газовая константа. T температура, температураның өлшем бірлігі Кельвин. C система счета единицы измерения температуры Кельвин. Поэтому давайте рассмотрим процесс, когда температура постоянная. Конечно, моль тоже постоянный. Никуда не истекает газ. Значит, у нас какая формула появляется? ПВ, значит, будет постоянный. ПВ тұрақты болады. Бұған біз Бойль-Мариот заңы деп атаймыз. Бұны Бойль-Мариот заңы. Закон Бойля-Мариота. Ол не деген сөз? Мысалы, бастапқы жағдайда қысым P1, көлем V1 болса, соңғы жағдайда қысым P2, көлем V2, екеу бір-біріне тең болады. Теперь рассмотрим две задачи. Первая задача, вторая часть, V2 часть, не имеет газов, пустая. А первая часть имеет газ при давлении P1 и при объеме V1. Потом вот этот потом вот здесь появляется отверстие. Тесік пайда болып, сосын біздің газдарымыз екінші бөлікке былай өтіп кетеді. Сол кезде не болады бізде? Бізде газдар уже бүкіл V1 қосылған V2 көлемінде саяхаттап жүреді. Көлем әрине азаяды. Ол неге тең болады? P1 V1-ге. Осы жерден біз газдың қысымын табыламыз ол. P1 V1 бөлінген V1 плюс V2. Ал екінші жағдайдан қарастыратын болсақ, екі жақта да газдар бар. Сосын ортасындан тесік пайда болады. Появляется отверстие, потом газы, конечно, друг с другом перемешиваются. И у нас в начале вот такое уравнение, в конце у них давление одинаковое, объем V1 плюс V2. И давление у нас становится V1, V1 плюс V2, V2. Делим на V1 плюс V2. Следующая задача. У нас имеется ртуть. Снап. И чему равно давление внутри закрытого сосуда? Жабық ыдыстың ішіндегі қысым неге тең? Мына бір вертикал биіктікте қысым тұрақты болады. Осы қысым неге тең?
0-ға тең оң жағынан а с левой стороны она равна p плюс ро джи аш. И мы все можем написать по длине ртутного столба. Значит, 76 сантиметров равно p плюс 20 сантиметров. И давление у нас будет 56 сантиметров ртутного столба. Енді бұл мына есепті біз жаңа осыған қоса есеп шығарғанбыз. Екінші бөлігі бос, пустая вторая часть. Қысым неге тең? Қысым соңында 30 литр болады, иә? А в начале у него было 3 атмосферы, умножаем на 10 литров. Литр, литр сокращается. 10, 0, 3, 3, все сокращается. Значит, бізде бір атмосфера ғана қалады. Мына есебімізде бізде пробирка бар. 10 метр ұзындығы бар пробирка. Бастапқыда бір жағы, мына жағы ашық. Открыто. Мына жағынан запаянная. Закрыто. Потом оны жасыл сұйықтыққа кіргізген кезде сұйықтық қанша x бөлігіне дейін кіреді? Чему равна x? В этой задаче температура не меняется. Температура газа. Так, теперь рассчитаем. В первом случае у него давление P0. Длина L. Еще, допустим, что есть поперечное сечение. Хима удам барды болек. А в конце у него будет давление. Так, давление. Здесь P0 же. А вот здесь P0 плюс rho g L. А здесь что будет? P0 с rho g L минус x. Такое давление. Надо давление. Кысым болады ішінде. Газдар, да? Жазамыз. P0 қосылған rho g L азайтылған x. Көбейтеміз оның ұзындығы неге тең? L минус x. Және де ауданы бар. Қима ауданы бар. SS сокращаем. Потом давайте барлығын ашық түрде жазайық. P0L тең болады. P0L азайтылған P0X қосылған rho g L минус X-тің квадраты. P0L-дар қысқарады. Сонда біз P0X-ті былай жіберейік. Ол rho g L квадрат азайтылған rho g 2LX қосылған rho g x квадрат. Бұл жерде бізде квадраттық теңдеу шықты. Квадраттық теңдеу. Квадрат. Бұның шешімін біз келесі видеода жариялаймыз. Үй жұмысы осыған тең. Алжақ сау болыңыздар. До свидания.